Тікелей эфирде жаңалықтар. Нұр Отан партиясы жандағы аймақтық комиссия мүшелері жанарай жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барып, ауыл шаруашылығы бағытындағы жұмыстармен танысты. Іргелі зауыт агросалада айталықтай жұмыс атқарып келеді. Кешен тәулігіне 150 тонна күріш өңдеуге қауқарлы. Бұдан бөлек түйіршіктелген құрама жем өндіретін соңғы технологиямен жабдықталған еуропалық зауыты тағы бар. Серіктестік басшысы жаңадан өндіріс көздерін ашу, оның ішінде жылыжай көтерме сауда орталығын салу жоспарда бар екен алға тартты. Өз кезегінде облыстық ауыл шаруашылығы басқарма басшысының кеңесшісі Омархан Пашкенов өңірдегі өнім көлемі артқанын айтып, саладағы серпінді нәтижелерді тілге тиек етті. Сондай-ақ суармалы суға қатысты мәселелерді де жеткізді. Суармалы су бізде жылда жағы қысқарып келатыр. Енді әлемде суармалы суды ең көп байланатын күріш ақылы болса, соған байланысты күріштің көлемін белгі бір дәрежеге төмендетіп, оның орнына әр тараптан да дақылдар егу керек. Осы уақытта жаңағы жемшөп дақылдарды көптеп егу қолға алынатын болады. Жалпы енді сол сияқты мына мал шаруашылығында да жаңағы мал шаруашылығын асылдандыру, одан кейін олардың өнімділігін көтеру, мал басын көбейту жөнінде жаңа айтқан бағдарламада жұмыстар жасалынатын болады.